Наурыздың келгенін жанды да қойшы біледі, жансыз да балық пен самарқанның көктасы біледі деген қазақтан нақыл бар екен. Бұл әйгілі Мәшһүр Жүсіптің жазбаларынан табылды. Мәнісі мынада: наурызды той қылатұғын жұрттың патшалары тірі балықты көп қылып ұстап алып, бір керсен суға салдырып, көпшіліктің алдына қойдырады екен. Осы кезде отырған әлеумет балықтарға көздерін тігіп отырады. Бір мезгілде балық күткен тек шалқасынан жата қалады, қарындары жарқылап, лезде аунаған жағынан екінші жағына қарауынып түседі екен. Күн мен түннің нағыз теңелген сәті осы болса керек. Міне осыдан кейін жаңа жыл тойын жасаған ертеректі Болат Аманбаев толып тұрады. Мәшһүр Жүсіп жазбаларында наурыз мейрамы Нұх пайғамбар заманынан бері тойланып келе жатқанын айтады. Тіпті 29 жасында Бұхарай шәрифте Ғабдалахыт ханның наурызнама тойына қатысқанын жазып қалдырған. Сол тойдың 8-ші күні Қожа Бахауддин әулиенің басындағы хауыздағы суға қант төгіп, одан жұрт жабылашып той тарқар жасағанын айтады. Мәшһүр Жүсіп бабамыз наурыз мейрамының қадір құны астан тойдан ілгері болады деп жазған. Қуандық аға атасының паршысы жазып кеткен еңбектерін құнары ақтарып қояды. Наурыз туралы мәліметсіз дейді, бірақ ғалымның өресі жеткенмен тілді түсіне алмай қиналады. Жазып келе жатты, ол кісі көне парсы тілінде жазады. Оған түсініп баттады ғой біз. Жаңа Ертай деген ұлым, сен Иранда тұрып келдің, иранша сөйлесіп келдің, білесің ба десем, айтады, біз қазір Тегеран диалекті бойынша сөйлеп көшкен дейді ирандықтар. Олар көп диалекті болған ғой өздерінде. Ал көне парсы тілін білетін саналы мамандар ғана өздерінде бар дейді. Наурыздың келгенін жанды да қойшы біледі, жансыз да балық пен самарқанның көктасы біледі деген нақыл бізге Мәшһүр Жүсіп жазбалары арқылы жетіп отыр. Бұдан басқа ол наурыз жайын ұқтыратұғын Салдама деген кітап барын айтады. Бай болса, сол наурыз мейрамын өзі бастайтын болған. Яғни былайша айтқанда, наурыз мейрамында байлар кедей кепшіктерді жинап, үлкен той қылып, наурыз мейрамын тартып, наурыз мейрамын жасап, халыққа кішкене біраз ілтипат, қошемет көрсеткен. Қазақта наурыз деген кісі аты бар. Келін кепшік мейрамды атай алмай, ұлы күн ұлыстың ұлы күні деп кеткен. Ұлыс түркінің ата бабаларынан қалған ескі тіл. Біздің қазақта ұлыстың ұлы күні наурыз дейді Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.